14 жасқа толған балаларға арналған. Неге авиадикус? Көбісі аң-таң болды, таң қалды. Мынау не деген сұмдық деп. Әлеуметтік желіні ашып қалсаңыз, жарнамаларға толып кетті. Таң қалатындарды мен түсінемін. Бір сторис 15 ақ секунд 500 мың теңге. Шынайы махаббатқа сенесіз ба? Қазір мен айтсам таң қаласыз. Өкінішке орай екіге бөлініп кетті. Мен кәдімгідей қуандым. Сіз Қызылордада осы жұмысты жалғастырып жатсыз. Неліктен? Айтқан адамдар да болды, Қызылордада қор болып жүрсің ғой сен деп. Боқтау отып ұра келді. Еліміздегі туризмге байланысты пікіріңіз қандай? Құзырлы органдар, олар ондай қатты жұмыс жасап жатқан жоқ. Күш шындықта. Балалық шағыңыздан бастап келе жатқан арманыңыз бар ма? Космонавт болу қолдағандар да бар, дұрыс деп. Қайырлы күн, құрметті телекөрермендер. Арнада көшбасшы кезет. Бүгінгі бағдарламамыздың қонағы ютубер Ави Адикус. Әділет Әшірбек 1992 жылы Қызылорда қаласы Сырдария ауданында дүниеге келген. Авиадикус YouTube арнасының негізін қалаушы. Ақтөбе қаласындағы Марат Оспанов атындағы Батыс Қазақстан мемлекеттік медициналық университетін тіс дәрігері мамандығы бойынша тәмамдаған. Сондай-ақ заңгер мамандығының иегері. 2016 жылы әлеуметтік желіге жол салып, 2018 жылы оқырман саны 100 мыңға жетіп, YouTube-тың күміс батырмасын алған. Қазіргі күні желідегі арнасында 800 мыңнан аса оқырманы бар. Бас ұстанымы еңбек, бәрін де Жеңбек, отбасылы екі ұлдың әкесі. Әдеке, қош келдіңіз. Рахмет, рахмет. Бүгін сізді көргенімізге қуаныштымыз. Мен де. Енді бүгінгі сұхбатымызды бірінші сұрақтан бастасақ, неге авиадикус? Мен өзім жалпы Ақтөбе қаласында мед университетті бітіргем, жалпы мед университетте оқығам. Сол кезде біз бірінші, екінші курста латын тілі деген сабақ оқитынбыз. Сол кезде енді мен әділет болғасын барлығы адик дейді ғой. Иә. Иә, достар арасында, группаластардың арасында сол кезде латын тілі сабағы болғаннан кейін біз бәріміз ол жақта, біле берсеңіз, ус, ис деген жалғаулар, жалғаулымен сөйлейді да мысалы. Сол кезде мен адикус деп кетті. Біз бәріміз бір-біріміз, Дана деген қыз Дану істейміз, Бек деген бала болса Бек істейміз, сол сияқты бір-біріміз сөйтіп атап кеттік. Бір күні Бек деген группаласым бар, сол келіп тұрды, Ави Адикус дейді. Сол Ави деген не ол десем, типа да здравствует Адикус деген мағынаны білдіреткен. Содан бастап мені барлығы Ави Адикус деп кетті. Және де уақыт өте келе мен YouTube-ты бастадым. YouTube бастаған кезде мен әділет емес, әділет Әшірбек емес, Ави Адикус деп қоюды ұйғардым. Себебі барлығы солай атайтын. Яғни ортада достарыңыздың барлығы авиадикус деп латын тілінде. Ол еш жақтан ойлап табылған нәрсе емес, ол кәдімгі достар арасында солай мені атайды. Сіз Ақтөбеде Марат Оспанов атындағы медициналық университетті стоматология мамандығында тәмамдағансыз. Иә, тәмамдағам. Неге стоматолог болған жоқсыз? Неге YouTube-ты таңдадыңыз? Мен стоматолог болып істедім ғой. Стоматолог болып істедім. Бірақ мен YouTube-ты бастағанымда соңғы курс оқитынмын. YouTube жағы жақсы болып кетті. Және де студент кезде мен тағы да бір нәрсені ескерейін. Мен көбінесе оқудың ақшасын төлеу үшін оқудан тыс жалпы той саласында қызмет еттім. Оператор болдым. Love story түсірдік, той түсірдік деген сияқты. Содан кейін медиа саласын меңгере бастадым сол сәттен бастап. Қызығушылық танытып. Студенттік кезде ғой. Медиа саласына қызығушылық таныттым. Одан кейін SMM-ді оқыдым. Сол студент болып жүріп. SMM жақсы меңгердім. Содан мен жақсы табыс таптым. И соңғы курста YouTube-ты бастап кеттім. YouTube-ым аяқ асты қарқынды өсе бастады. Халық қолдай бастады. Подписчик күннен күнге өсе бастады. Қазіргі таңда қанша подписчик бар? Қазіргі таңда 809 мың YouTube каналда подписчик бар. И ол кезде енді 100 мың подписчик болды да, мен алғашқы күміс батырмамды алдым. Бір жағынан бітірдім, бітіргеннен кейін стоматолог болып қызмет атқардым. Бірақ мына жақта медиа салада өршіп, жақсы қарқын дамып тұрған кезде мына жаққа онша қызығушылық болмады менде. Азаннан кешке дейін бір жағынан әділетсіздіктер де болды енді ол.
бөлек әңгіме. Сол себептен нажықтан жақсы табыс таппасын, бір жағынан өзіме ұнағасын, осы медиа саласына бет бұруды ұйғардым. Енді сіз сонда өзіңіздің YouTube-қа бет бұрсыңыз, Ақтөбеде бастау алды. Ақтөбеде бастау, yeah. 2017 жылдың басында. Қызылордаға келген кезде стоматолог болып жұмыс жасадыңыз ба? Жоқ, мен сол Ақтөбеде істедім. Қызылордаға келген кезде YouTube-та жалғастырдым. Yeah, YouTube бар, Instagram бар, жалпы TikTok барлығы, бүкіл медиа саласында. Иә. Yeah. Дұрыс айтасыз, қазір енді жастардың көбісі, былайша айтқан кезде, әлеуметтік желіде сол YouTube, yeah, сол айтқан Instagram. Енді неге басқа әлеуметтік желмес, неге YouTube? Ең басында бастаудың да бір себебі бар YouTube-та. Оған дейін біз Instagram-да Vine түсірдік қой, студент болып жүрген кезде. Ол да негізі өз қаламызда жақсы дамыған түгел, көрермендер жиналған болатын. Бірақ YouTube саласында кішкене шамалы күрделі видеолар түсіргенді ұйғардым YouTube. Бір жағынан ол кезде барлығы орыс тілінде түгел. Енді өзіңіз білетін шығарсыз. Қазақша контент мүлдем жоқ. Инстаграмда бір-екі вайнер бар, Инстаграм барлығы орыс тілінде, YouTube-та айтпай қояйын. YouTube-та қазақ тілді контент мүлдем жоқ. Барлығы YouTube-та қазақ тілде андай видеолар ғана оборот алатын түгел. Мысалы, Төреғали екінші әйел алмақшы, қара қатынандай-нандай деген сияқты банальный және де деградацияға ұшырайтын видеолар. Қажетсіз, иә. Өсек қой енді, өсек бір сөзбен қарап. Мен блог түсіргім келді. Кәдімгі бір бақты дамытып, неше түрлі тақырыптарды қозғап, қазақ тілінде блог түсірім келді. Ең бірінші түрткі оған YouTube-қа келуді сол болды. Және де Құдайға шүкір халық қолдады. Негізі өмірде боқтық сөзді жиі айтасыз ба? Енді адам боласын боқтайсың ғой. Өмірде боқтаймыз, иә. Жасыратыны жоқ. Сүттен ақ судан таза болып, мына жерде отпай ақ қояйын, боқтамаймын деп. Өмірде боқтық сөз қолданамыз. Және де біліп тұрмын не нәрсеге әкеле атқаныңызды. Ана YouTube-та бір өткен жылдың, яғни 2020 басында ең алғашқы рет боқтық сөз қосқан тұғым. Яғни Мангышлак деген пойыз бар ба? Өзіңіз білесіз. Сол кезде боқтық сөзді қостым. Жалпы мен түсіндіріп кетейін қазір не үшін боқтағанымды. Боқтау отып ұра келді. Сол кезде мен Түркия мемлекетіне барып Ақтау арқылы ұшатын болдым. Мысалы, Қызылордадан Ақтауға самолет жоқ. Енді мен қара, Қызылордадан Ақтауға бару үшін Астана арқылы ұшу керек. Ал билет 100 мың теңге. Ал Ақтаудан Стамбулға барып қайту 70 мың теңге. Мысалы, 35-35 мың. Шын айтам. Сол кезде мен күйіндім де, амал жоқ, Мангышлак пойызына билет алдым 5 мың теңгеге. Ішіне кірдім, негізі онша пойызға міне бермеймін. Бірақ кірген кезде шоке болдым. Әжетханасынан бастап пердесі кәдімгі бір 100 жыл артқа қалып кеткен, иә, 100 жыл артқа қалып кеткен сияқты көңілім. Сол кезде мен амал жоқ түсірдім. Жаңа халыққа қаншама ақша болса да, осынша услуга көрсетіп отқанына. Иә, боқтаудың да себебі болды. Түсінгендер түсінді. Бірақ ең қуантатыны Мангышлак пойызы өзгерді. Мен ойлаймын, енді кішігірім болса да септігім бар шығар деп, өткені ол видео трендке шықты, қаншама мыңдаған, жүз мыңдаған қаралым көбейді, сөйтіп-сөйтіп бұл видео таралды, және де жететін жеріне жетті деген ойдамын. Қазір өзгерді. Иә, дұрыс айтасыз, бірнеше күн бұрын осы Instagram әлеуметтік желісінде сіздің сторизіңізден көрген болатынбыз. Бір біздің қызылордалық бір қарындасымыз Мангышлак пойызына мінген, және де соның ішіндегі өзгерістер туралы сізді отметка жасап, әлеуметтік желіге салған болатын. Әділет ағамның арқасында дұрысталған вагон пойыз болатын. Бұрынғы Мангышлак пойызы условиясы өте төмен пойыздардың бірі болатын. Ол да бір өзінің, сіздің блогыңыздың бір нәтижесі деп айтуға болады. Толыққанды өзгерді. Енді Қазақстан темір жолы мекемесіне де алғыс айтам. Сөзді жерге қалдырмай, жалпы халықтың мұнын ескеріп, пойызды өзгерту үшін. Кері байланыс болғанына дейсіз ғой. Кері байланыс, фидбек. Шынайы махаббатқа сенесіз ба? Шынайы махаббатқа сенемін. Сенемін. Өйткені өзімде шынайы махаббат болды. Мен бірінші сыныптан бастап бірге оқыған өзімнің сыныптасыма үйлендім. Сыныптасыңызға үйлендіңіз? Яғни бастауыш сыныпта бірге оқыдық. Одан кейін ол қазақ түрлі лицейіне түсті.
мен қазақ мектебіне ауыстым. Мен басында орыс мектепте оқыдым. Алғашқы 5 жыл орыс мектепте оқыдым. Сосын 11-ші сыныпта қайтып бас қосып, ғашық болып қап, студент кезде... Сезім оты жанды дейсі қой. Иә, сезім оты жанып, сөйтіп махаббатпен үйлендік. Шүкір, қазір екі ұлым бар. Енді мынау бағанағы қозғаватқан мәдениет мәселесіне келетін болсақ, қазір біз отырғанда тарихы өте терең, көркем сурет галереясында отырмыз. Жалпы өмірде өзіңіз, отбасыңызбен болсын, өзіңіз театрға, мұражайларға қаншалықты жиі барасыз? Мен негізі мұражайдан көрі, жасырмай қойын, табиғатты ұнататын адаммын. Көбінесе Қазақстанның неше түрлі табиғи орындарына көп саяхаттаймын. Көп саяхаттан ұнатам. Әр облысқа мен барып шыққам осы оққа дейін. Астана қаласында мемлекеттік бас мұражайға бардым 2016 жылы. Сосын оқушы кезде баратынбыз, 10 теңгеден жинайды мұғалімдер. Бірақ мына көркем сурет галереясында бірінші рет болуым шыны керек. Мен қанша осы жерден өтіп жатырмын. Ішінде не бар екенде деп қызықпаппын. Бірақ мына ғимаратты білем, және де Алясат осы екі ғимаратты білем. Жалпы тарихын мен YouTube-тан көргенмін. Баяғыда патша үкіметінен кезінде сол кезде салынған, сол кезден бері тарихы 200 жыл десек болады мысалға. Бірақ көркем сурет галереясына бірінші рет кіруім өте керемет. Әрбір сурет, қазір тұрған әрбір сурет суретші жанын беріп салғаны көрініп тұр. Құрметті достар, баршаңызды осы көркем сурет галереясына келуге шақырам. Түрлі блогерлер бар. Барлық әлеуметтік желіні ашып қалсаңыз, неше түрлі ойын туралы, басқа туралы жарнамаларға толып кетті. Онлайн ойын. Онлайн ойындар, онлайн казино ойындар деп те жатады. Осыған байланысты сіз жақсы бір контент жасадыңыз, видео жасадыңыз, осы туралы айтып өтсеңіз. Жалпы онлайн ойын деген қазір хит болып жатыр. Қазір көптеген блогерлер соны өкінішке орай біздің қазақ тілді блогерлер жарнамалап жатыр барлығы. Енді оның системасы жүйесі өте оңай, яғни казинода ақша көп. Онлайн казинода тіптен ақша көп, оларда миллиард доллар ақша. Біздің блогерлерге келет, яғни болашақты ойламайтын блогерлер десек болады. Өткен орыс тілді Қазақстандағы орыс тілді блогерлер оны жарнамаламайды. Именно қазақ тілді блогерлер жарнамалайды да, өткені оңай ақша. Олар келет та жазады. Сан сторисқа осыншама сомма предлагать етеміз, 500 мыңнан басталады. Бір сторис 15 секунд 500 мың теңге. Елестетіңізші, мысалы ауылдық жерде, қалалық жерде мұғалімнің өзі ондай ақша алмайды да, қанша күндіз-түні еңбек етеді мысалы, балаларды үйретеді, айлықтары 200 мың. А олар 15 секундтық жарнама үшін 500 мың теңге алады да. И және де ол ақшаны ала қоймайды. Оның үстіне бүкіл өзінің подписчиктерін халықты казиаққа тығады да, бір сөзімен айтқанда. Яғни казиноға тығады. Сайтқа тығады. Яғни жастардың болашағын емес, өзінің қалтасын ойлайды. Мен соған арнап барлығын дізіп тұрып блог шығарған болатынмын. Және де ол да трендке шықты. Біраз адамдардың қуаныш қорын көзін ашты. Біраз кісілер қосылды. Енді қазіргі таңда соны заң жүзінде қолға алуға жұмыс жасап жатырмыз. Жоғарыдағы кісілермен бірге соны бекітіп, осындай онлайн ойынды кім жарнамалайды, соны кәдімгі заң аясында барынша тыйым салуға және де жазалауға міндетті түрде. Енді осы оқиғадан кейін сізге блогерлер шығып, бір сізбен осы контентке байланысты жауласқандар болды ма? Қазір мен айтсам таңғаласыз, біреуі де шыққан жоқ. Біреуі де шыққан жоқ. Қызғаққан жоқ қой. Араласқан блогерлер ғана брат деп сөйтіп шықты, қазақылыққа салынып. Бірақ мен олардың ешқайсысын пысқырған жоқпын. Бірақ бізде ортақ медиа маман бар Алматы қаласында, өзімнің бауырым, досым. Соған шыққан, айталасын ба, айталасын ба деген сияқты. Бірақ өздері тікелей шығамады. Мен ойлайым, бәлкім жетпеген шығар деп, духы жетпеген шығар деп, себебі өздерінің дұрыс емес екенін біліп тұр ғой. Күш шындықта. Және де олар соны біліп тұр. Сол себептен шығамады. Белгілі болады дейсіз ғой. Енді сырайлы қасиетті жер ғой. Бірақ блогерлердің көбісі Алматыда, сіз Қызылордада осы жұмысты жалғастырып жатырсыз. Неліктен? Мен енді Астанада оқыдым, Ақтөбеде оқыдым. Бірақ енді барлық қалаларда болып көрдім.
бірақ мен айтайын, Қызылорда қаласына еш нәрсе жетпейді. Өзім үшін жалпы. Өзіме осы Қызылорда қаласында. Мейлі тау болмасын, мейлі табиғат болмасын, осы Қызылорда қаласы ұнайды да, себебі мияқта мен балалық шағым өткен. Мен әрбір көшені білем деген сияқты ғой, енді өзіме жақын, жүрегіме жақын. Оның үстіне келіншегім де осы өзімнің ауылдасым, яғни барлық туған ағайындарым осы жақта, достарым осы жақта, осы жаққа тартып тұрады. Астанада жүргенде де осы жаққа кішкене бір демалыс болса осы жаққа келетінмін. Ақтөбеде жүргенде де келе қоямын. Yeah. Сағынышпен. Сосын Алматыда білем иә, ол жақта перспектива мықты. Ол жақта сені блогерлерді көбінесе бағалайды. Иә. Айтқан адамдар да болды, Қызылордада қор болып жүрсің ғой сен деп. Бірақ мен олай есептемеймін өз басым. Иә, өйткені Қызылорда мен үшін комфорт. Қызылорда өзіме, жаныма жақын, өзім туған жерім, ыстық маған. Осы жақ ұнайды. Иә. Осы жақта да жүріп контент жасап жатырмыз ғой. Құдайға шүкір, жақында 1 миллион боламыз. Иә. Енді біздің аймақтың ерекшелігіне тоқталдыңыз, туған жеріңіз. Қазір енді мысалы біздің жерде тарихи жер Сыр елі, Жыр елі деп бостан босқа айтылмайды. Енді осы біздің Сыр еліндегі, жалпы еліміздегі туризмге байланысты пікіріңіз қандай? Бізде Қазақстанда өкінішке орай туризм әлі белгілі бір деңгейге жеткен жоқ. Мысалы мен Өзбекстанда болдым. Біз енді Өзбекстан өзіміздің көршіміз. Қанша енді халық арасында шыны керек Өзбекстанды өзімізден бір төмен санаймыз ғой Қазақстаннан қарағанда. Бірақ дегенмен де Өзбекстанда туризм өте керемет дамыған. Мен Самарқандта болдым. Самарқандта қара нәсілді афроамерикандықтар өте көп. Мысалы турист болып келіп жатқан үндістер, қытайлар, Ташкент барлығы туризм жолап алған. Керемет та. А біздің Қазақстанда ондай поток өкінішке орай жоқ. Бірақ мен бұл жерде енді екінші жағы да бар. Бізде негізі туризмді дамыту үшін ең бірінші Ақтауды дамыту керек. Енді Түркістан, қазір Түркістан онсыз да жақсы дамытып жатыр. Мен кәдімгідей қуандым осы Түркістанға арнайлап көңіл бөлгеніне. Иә. Біз соға барып қайттық. Барып қайттыңыз. Аң-таң болдық шыны керек. Таң қалдым. Кәдімгідей бір 2 жыл бұрын бардым. 2 жыл бұрын қандай еді, қазір қандай? Туризм Құдайға шүкір енді-енді жаймен-жаймен көтеріледі деген ойдамын. Әлі көтерілген жоқ. Бірақ мына Түркістанды болса және де мынау Ақтауға көңіл бөлсе, туризм жақсы деңгейге жететін сияқты. Сосын бізде именно жаңа айтып жатқандай, туризмге қатысты мекемелер бар ғой. Яғни министерство деген сияқты. Жауапты, иә. Иә, жауапты құзырлы органдар. Олар ондай қатты жұмыс жасап жатқан жоқ. Мысалы, мен жа Қызылорданы айтып отырсыз. Қызылордада Шижаға деген жер бар. Мен сол жаққа барып қайттым. Халықтың кеңесі бойынша. Мен оны білмейтінмін, мүлдем білмейтінмін. Сол жаққа бардым, таң қалдым. Қазір мақсатымызды орындап, мінекей келдік Шижаға да. Үлкен кең байтақ жерімізде неше түрлі жер бар. Менің міндетім өзіміздің Қазақстанды аралап, халыққа, көрермендеріме еліміздің қандай ғажап екенін жеткізу. Дубайға емес, осы біздің қасымызда Шижаға тұрғанда Дубайдың қажеті жоқ та. Иә. Иә. Сол жақта күшті қып дамып жерге болады. Ішкі туризм. Ралли ұйымдастырып, иә, түйін апарып қой мысалы, иә, ортасына неше түрлі палатка орап, жаздық уақытта, күн жылы уақытта, иә. Оны да дамып жерге болады. Тағы мына жақта Қаратау бар. Көп қой айта берсең бұл жерде. Керемет жерлер өте көп. Сол себептен қазіргі таңда біз енді үкіметпен бірлеспесек те, мен енді барынша өзімнің қалтамнан ақша шығарып, өзімнің арнама осылай туризмді кішкене болса да дамытуға үлесімді қосып жатырмын. Халықтың сана-сезімін ашу үшін, кругозорын ашу үшін. Мысалы мен мынандай мысал айтайын. Менің группаласым болды Ақтөбеде. Яғни мен бірыңғай батыстың балаларымен оқыдым да. Бір рет отырдық сабақта, бір қалалар туралы әңгіме кетті. Сосын бір кезде бір қыз сұрады, осы Талдықорған қай жерде дейді ол. Сол кезде мен в шоке болғанмын. Ана жақта отқан, мысалы Оралда отқан, төмендеткен емес, жалпы анау батыста отқан адам шығыс Қазақстанда не болып жатқанын білмейді. Ол жақтың
әлеметтік жағдайы қандай, халықтың менталитеті қандай, яғни диалект сөздері қандай. Мысалы мен шығыстың адамы қалай сөйлейтінін білемін деген сияқты ғой енді. Сол сияқты мен өзімнің арнамда, енді бүкіл Қазақстан жазылғандықтан, барлығы көргендіктен шамалы болса да кругозорын ашқым келеді. Сол себептен мен жан-жақта түсіріп жүрмін блогты. Бір жағынан туризмге де кішкене дамытуға септігін тигізейін деп. Сіздің осы өзіңіздің бастамаңызбен және де кәсіпкерлермен бірлесе қаншама сіздің оқырмандарыңыз қаражат қосып көптеген біздің қызылордалықтарға тұрғын үй сыйлап жатсыздар. Осы кезге дейін қанша отбасын қуанттыңыздар? Біз бұл жайтты жақында бастағандықтан осы уақытқа дейін екі жанұяға үш бөлмелі пәтердің кілтін сыйладық. Керемет. Иә. Яғни менің досым, бауырым Мағжан Ералиев, Абзал ЭК компаниясының директоры. Біздің Авиадипус арнасы көрермендер, яғни халықпен бірлесіп екі үйге, екі жанұяға пәтер сыйлаған болатынбыз. Екі отбасыға тұрғын үй арқылы қуаныш сыйладыңыздар. Және де бұл челленджді Құдай қаласа әлі де жалғастырамыз деген ойдамыз. Әділет досымыз Авиадипус арнасында қызықты видеоларды көріп отырамыз. Сол бір видеолардың арасында қарап отқан кезде осындай жаңағы бір пәтерге мұқтаж жанды біз байқадық. Соны өзімде енді осы еліміздің азамат ретінде және жас кәсіпкер ретінде парызым деп санаймын, әрбір азаматқа көмектесу. Сондықтан мен де осы досыма хабарласып, осы жаңағыдай маңызды мерекелер қарсаңында осы бір жанұяға біз пәтер сыйлауға келіп отырмыз. Рахмет, Алла разы болсын. Әділет ініңізге де рахмет, жұмысын жемісті болсын. Халықтан қасы. Я, халықта да, я, айтылысында қарам. Ұйымдастыру үшісіндер ғой, я, рахмет. Қуанышым шексіз, рахмет бәріне. Әрбір адамның, мысал, алда қойған мақсаты болады. Және бір балалық шағындағы орындай қалмаған арманы болады. Сіздің осындай бір орындалмай қалған, балалық шағыңыздан бастап келе жатқан арманыңыз бар ма? Космонавт бол десе. Шындығына келген кезде мен негізі ауылдық жерде өстік, сиыр бақтық. Бірақ соның өзінде мен, қазір көпсіңіз таңғалуларыңыз мүмкін, атқа мініп көрмегем. Бір қорқыныш, бір қорқыныш бар ма, бір бойымда ше, парашютқа секірген кезде адамды қорқыныш болады, сол сияқты менде бір атқа мінуге бір қорқыныш бар. Күлкілі шығар енді жұртқа, бірақ әр адам бір фобия болады ғой. Иә, бір үрей бар дейсің. Иә, мысалы бір адам биіктіктен қорқады деген сияқты да. Қаншама мүмкіндіктер болды жалпы, бірақ енді бұл кішігірім балалық арман ғой. Енді бір сізге осы бағдарламаның аясында біздің көшбасшы кезет бағдарламасының бірден бір ерекшелігі біз осы адамның жалпы біздің қонақтардың өзінің алда қойған мақсатына және арманын орындауға өзіміздің септігімізді тигіземіз. Бәрекелді. Ал, Адеке, бүгін өзіңіздің балалық шағыңыздан бастап жасамаған, енді орындалмаған арманыңызды біздің көшбасшы кезет бағдарламасында жүзеге асырғалы тұрмыз. Мінекей, тұлпарыңыз, ендеше сәттілік. Мен үшін енді өзіме қатысты тарихи сәт, фобиямды жеңемін деген ойдамын. Сәттілік тілейміз. Аттың үстінде сезім қалай? Сезім керемет. Машинаға бірінші рет алғашқы рет мінген кезде сезім болады ғой. Мынау да сондай сезім болып тұр қазір. Жалпы осы уақытқа дейін жылқының етін жей бердік қой енді. Түсінгенім жылқының етін жей бергенше арасында шауып тұрғанда дұрыс екен.
Ал, адеке, өзіңіздің үрейіңізді, қорқынышыңызды жендіңіз деп ойлайым. Тұлпар әрбір ер азаматтың астындағы тұлпары, қазынасы қазақтың. Енді өзіңіздің Алла берген екі ұлыңыз бар. Балаларыңызға ат қотыруды қашаннан бастап үйретесіз? Құдай қаласа, бір жылдан кейін үйрете бастайым. Яғни сіздердің бағдарламаларыңыз арқылы мен фобиямды, қорқынышымды жеңдім. Рахмет сіздерге. Тағы да үлкен алғыс. Өзімнің дұрыс айтасыз, екі ұлым бар. Әр қазақтың жалпы баласы осы атқа отыру міндетті, тиіс. Мен де өзім атқа отырмасам да, бүгіннен бастап Құдай қаласа ұлдарымды атқа отырғызам. Яғни өзімнің фобиям балаларыма берілмесе екен деген ниеттен. Тағы да үлкен рахмет сіздерге. Бүгінгі бағдарламамызда керемет сұхбат болды. Енді осы бағдарламаның қорытындысы ретінде авиадикустың көшбасшы болуға үш қағидасын айтсаңыз. Ең бірінші еңбек, еңбек және де еңбек. Үш қағидада осы барлығы еңбекке кеп тірелеткен осы уақытқа дейін түсінгенім жалпы. Құрметті телекөрермендер, көшбасшы кезеттің бүгінгі қонағы Әділет Әшірбек, яғни авиадикус. Көшбасшы кейзет.